Ассалаумағалейкум армысыздар, сіздер Ерасыл Сейтхамза арнасындасыздар. Бүгін 28 ақпан қазір ғана Алматылық Қайрат пен Қостанайлық Тобыл арасында суперкубок матчы өтті. Негізгі есеп 2-2, пенальтиден кейінгі 5-4 есебінің арқасында Тобыл командасы суперкубокты жеңіп алған болатын. Матч өте тартысты өтті, ендеше кеттік. Бұл матч Астана аренада өткен болатын. Бастапқы құрамалар назарларыңызда, ал дебютанттар жайлы айтатын болсақ, Қайрат командасының жаңа дебютанты Ойва Юкола мен Оксанен Джако, ал Тобыл командасында Рубин Хебай 99 нөмірде. Матчтың статистикасы назарларыңызда, допқа иелік ету бойынша Тобыл командасы 54%-бен алға шыққан екен. Жалпы соққылар бойынша Қайрат командасы 9, ал Тобыл командасы 8. Ал қақпаға дәл бағыттаған соққылар бойынша 7-6, бұрыштамалар 4-3, сарғағаздар 2-4. Осылайша сәл ғана басымдықпен Тобыл командасы жалпы ойында да өзінің басымдылығын көрсеткен болатын. Ал матчтың үздік ойыншылары жайлы айтатын болсам, Тобыл командасының қақпашы Бусурманов Сұлтан және капитаны Асхат Тағберген. Ал Қайрат командасы жайлы айтатын болсам, қақпашы Темірлан Анарбеков өз деңгейінде ойнап шықты. Жалпы матчты айтатын болсақ, 6 минутта Гера есеп ашты. 1-1 Анарбековке қарсы өз айласын асыра алды. 13 минутта Еркін Тапалов сарғағаз алған болатын. 16 минутта Рафаэль Уразбахтен Александр Мартиновичтің орнына Дамир Қасабулатты шығарды. Александр Мартинович аяқ жарақатын алған екен. 20 минутта Муринский есепті теңестірді. 24 минутта Кавник сарғағаз алған болатын. 25 минутта Жоржиньо пенальти тапты, бірақ ол пенальтиін соғылмады. Қарымта соққының арқасында Оксанен өзінің дебюттік голын соғып кеткен болатын. 41 минутта Вукчевичтің орнына Асранкулов. Осылайша бірінші тайм 2-1 есебімен Қайраттың пайдасына аяқталды. 71 минутта Элмилсонның орнына Дастан Сәтбаев, ал Юколаның орнына Рикардиньо шыққан болатын. 73 минутта Элмилсон сарғағаз алды, ол алаңнан тыс әрекет болған болатын. 78 минутта Тобыл командасында Жагоровтың орнына Жұмат, 78 минутта Хебайдың орнына Миланович шыққан болатын. 82 минутта Жұмат сарғағазбен ерекшеленді. 83 минутта Тапаловтың орнына Байбек, ал Жоржиньоның орнына Биркурманов шыққан болатын. 89 минутта Асхат Тағберген айып соққысынан өте керемет соққының арқасында есепті теңестіріп, негізгі уақыт 2-2 есебімен аяқталды. Негізгі уақыт біткен соң бірден пенальти сериясы болды. Бірінші болып тепкен Рикардиньо өзінің пенальтиін соға алмады. Тобыл командасынан Жұмашев соқты. Екінші Қайрат командасынан Оксанен соқты. Тобылдан Асранкулов соқты. Үшінші соққан Қасабулат пен Тағберген. Төртінші соққан Олжас Байбек пен Ндайы. Бесінші соққыны жасаған Дастан Сәтбаев. Ал шешінші соққыда гол соғып, Тобыл командасына жеңіс әкелген Жұмат. Осылайша Тобыл командасы көптен күткен суперкубокты қайта жеңген болатын. Өткен маусымда, яғни 2025 жылы Қайрат командасы Қазақстан премьер-лигасының чемпионы болды. Ал Тобыл командасы Қазақстан кубогының финалында Ордабасыны жеңіп кеткен. Команда үшін тарихи маусымнан кейін Қайраттың жанкүйерлеріне бұл нәтиже оңай болмады. Қайратқа жеке тоқталатын болсақ, командадан Валерий Громыко, Игорь Сорокин, Георгий Заря сынды ойыншылардың кеткендігі қатты байқалады. Қайрат командасы алаң ортасында допты көп жоғалтуда. Орталық қорғаушыларға келетін болсақ, Ширабоков пен Дамир Қасабулат өте сенімсіз ойнайды. Тобылдың жоғарғы прессингінің арқасында Еркін Тапалов пен Луиш Матадан допты оңайлықпен жұлып алып отырды. Жоржиньоға келетін болсақ, Жоржиньо өз сәттерін мүлдем пайдалана алған жоқ, тіпті пенальтиде де соғылмады. Өзіме дебютанттардың ойындары қатты ұнады. Глейзер мен Оксанен өте керемет химия көрсетіп отырды. Ал Оккола өз қапталының үздігі болды. Тобыл командасы жайлы айтатын болсақ, Тобыл командасы чемпиондыққа лайықты ойын көрсетті. Ойынның соңғы минутына дейін өте керемет қысым көрсетіп отырды. Бұл сәтте қазақ футболының аңызы Асхат Тағберген жайлы айтпасқа болмас. 35 жасқа келсе де, ойынның соңғы минутында команданы алға шығарып қана қоймай, өзінің пенальтиін сәтті орындады. Ойын кезінде де команданың шабуылдарын өзі жасап отырды. Бар болғаны осы, төмендегі комментарийге өздеріңіздің матчқа байланысты өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Сіз қай командаға жанкүйер болдыңыз? Командалардың ойындары сіздің көңіліңізден шықты ма? Видеоны аса лайк басып арнаға тіркеліп отырыңыздар. Көп рахмет.